Assalamu alaikum. El kezek akparattık tanımdık portalının kadırmende körürmendörü. Bu Dombra Üyrenu sabahımızda sizlerden nazarlarınızda Kazak'tın kasiyette üç şekli dombrası turalı sır şertetin bolamız. Yani özleriniz körüp oturganday üç şekli dombra turalı kıskaşa tanıstırıp öteyin. Nazarlarınız ekranda bolsun ağayın. Mineki özleriniz körüp oturganday buğan deyingi sabahlarımızda biz sizlerin nazarlarınızda iki şekli dombranın kurulusun tanıstırgan bolatımız. Bu üç şekli dombrada tura sol siyahtı iki şekli dombranın kurulusuna uksas katta öz gösterdik çok. Özünün endi üç şekke baylanıstı kosumşa erekşelikler var. Bulay jalpı dombranın kurulusu özleriniz körüp oturganday iki şekli dombramen bir dey. Bu yerdeki ayırmaşlık, özleriniz körüp otursalar, atı aytıp oturganday, üç şekli dombra, yani üç şek tağılgan. Bunun kulak burağı kalay degen sorak tuğundau mümkün. Üç şekli dombranın kulak burağı, yani astıngı iki şege, buna iki şege kuarta burağına geledi, yani adettegi iki şekli dombranın on burağı ölçümüne geledi. Al endi ortaңғы şek ben üstüngi şek, квинта бурауы, яғни екі шекті домбырадағы сол бурау деп аталатын бураудың негізінде теңшеледі. Яғни міне асты оң бурау, үсті сол бурау. Сонда үш шекті домбыраның құлақ бурауы осындай бурауға дұрысталады, теңестіріледі. Ал енді ішегі үш шек болғаннан кейін домбыраның мойны, яғни мойнының алақандығы осы үш шек сиып тұратындай емін-еркін үлкендеу жалпақтау болады. Көріп отырсыздар, мойны әдеттегі екі шекті домбыраға қарағанда көлемі жағынан үлкендеу келеді, көріп отырсыздар. Ал енді құлағы үш құлақ, үш шекті байлау үшін үш құлақ тағылады. Тиегінің көріп отырсыздар мінекей, мына қақпақтағы тиегі, мына шайтан тиекте сол үш шек жататындай, үш шек орналасатындай үш ойылған. Енді үш шекті домбыраны Қазақтың тарихында зерттеген шетелдік саяхатшылар, біздің Қазақтың ғалымдары ірі-ірі, яғни біздің мынау аспаптану ғылымының атасы деп айтамыз, Болат Сарбаев атамыздың зерттеулерінде бұл үш шекті домбыра Қазақтың біраз даласында тартылғаны, тіпті ұлы данышпан Абай атамыз, хакім Абай атамыз осы үш шекті домбыраны тартқан туралы деректер жиі айтылған, жазылған ғылыми еңбектерде. Яғни Абайдың өзі, Абайдың ұрпақтары осы үш шекті домбырамен ән айтып күй тартқан айтылады. Қазіргі таңда Семейдегі үлкен Абай атамыздың дәуірінен қалған жәдігер дүниелерді сақтап отырған үлкен музейде Абай атамыздың ұстаған домбырасы деп үш шекті домбыра сақтаулы тұрғанын көп орта біледі. Сондықтан бұл домбыра Қазақтың тарихында Абылайдың заманында Байжігіт деген атақты күйші өткен, Байжігіттің күйлері біздің қазақ күйлерінің ішіндегі сарыны арда өте тарихи күйлер болып табылады. Сол Абылайдың күйшісі, яғни Байжігіт күйші Абылай дәуіріндегі осы үш шекті домбырамен күй тартқан дегенде ғылыми зерттеулерде, деректерде айтылатынын сіздердің назарларыңызға айта кетейік. Сіздерге, үйренушілерге ел кезет ақпараттық танымдық порталының көрермендерінің ішіндегі домбыра үйреніп жүрген ағайынға осы үш шекті домбыраны үйренушілер, қызығушылар бар шығар. Сол сіздердің назарларыңызға осы үш шекті домбыраны ұсынайық деп назарларыңызға ұсынып отырған жайымыз бар. Жанғали Жүзбаевтың күйі Кетбұға. Ұлы Кетбұға күйшінің Кетбұға жыраудың рухына арналған. Thank you.
Мінекей, сіздердің тыңдап отырған сазы бөлек, үні бөлек қазақтың үш шекті домбырасы. Яғни осы домбырада Жанғали Жүзбай ағамыздың кетбұға күйін назарларыңызға ұсындым. Енді үш шекті домбыраның жаңа бұрауын бәрін айттым. Енді тартылған кезде үш шекті домбыраға арналған осы кетбұға сияқты арнайы күйлер болады. Мысалға әндер де бар мынандай міне. Қалғаны көзіңнің мөлдірін ай, ағажай Алтай сияқты қарапайым халықтық әуендегі дүниелер керемет осы домбырада тартуға болатын шығармалар. Мысалға міне. Көзіңнің мөлдірін ай. Сонда мысалға қарап отырсақ, мына үш шекті домбырадағы тартылатын әндердің, күйлердің негізгі әуендері мелодиясы мына жаңағы екі шекті, астыңғы екі шекте жүріп отырады. Мына үстіңгі шек, мына қоңыр былқылдап тұрған үстіңгі шек, бұл осы екі шекте жүретін әуенге қосымша бір әдемі гуілдеген үн беріп отырады. Жаңа кетбұға күйінде де мысалға міне. Көрдіңіздер ма? Қарапайым кәдімгі шертпе қағыспен тартылады міне. Көрдіңіздер ма? Сол сияқты шығармаларда мына үш шекті домбырада тартылатын негізгі әуен, қайталап айтам, астыңғы екі шекті қуалап жүріп отырады. Мына үстіңгі шек бір сол екі шектегі әуенге, күйге, әнге бір әдемі әр, нәр беріп отыратын сондай қасиетке ие. Мысалға жаңа кетбұға күйінің тартылу ерекшелігін айта кетейін. Кетбұға күйінің өзі үлкен үш бөлікке бөлінеді. Кетбұға күйі үш бөлімнен тұрады. Бас бөлім, орта буын, сонда саға. Көріп отырсыздар ғой. Басты мысалға бастайын көрсетейін. Қарапайым қара шертіспен мына үстіңгі шекті іліп отырамыз міне. Көрдіңіздер ма? Міне. Енді мына басталуы рет санымен санағанда екінші пернеден, яғни астыңғы шекте сұқ саусақпен бас бармағы ашық тұрады. Осы жерде мысалға деген кезде деп алуға да болады. Былай алсақ, мына жердегі алынатын фаршылақ дейміз, дыбыстық безендіруді біз былай алу қиындау болады. Сондықтан бірінші саусақпен жылжып, өнінгөй мына деген кезде мына саусақтарды жылжытпай алғаннан көрі мына бірінші саусақпен дыбысты сауып, созып алған бұл өте дұрыс деп есептеймін. Мінекей. Көрдіңіздер ма? Бұл үйткені сонау арыдан Алтын Орда дәуіріндегі кетбұғаның ұлы мұрасын еске алып отырған сондай рухына арналған күй болғаннан кейін мына әуендерді кәдімгі сол ескіден сыр шертетін әуен. Сондықтан соның кейбір тартылу ерекшеліктерінде де осындай дыбыстарды қолданған дұрыс. Мысалға бас буынын тартып берейін сіздерге. Міне бас буын. Енді орта бөлімін тартып берейін. Осы жерде қарап отырсыздар ғой. Деп қағыспен бірге түскеннен гөрі қағыстан кейін дыбысты созып дай да дай да деген дыбысты созып әкеп түссек, бұл да жаңағындай бір әдемі сарын беріп тұрады. Көрдіңіздер ма міне? Thank you.
Көрдіңіздер ма? Енді саға мінекей 3-ші бөлім. Негизи үлкен осы 3 бөлүктөн куралат күй. Көрдүңүздөр ма? Ал әвөн негизге жаңагы кетпуга күйүнүн әвөнү осы астыңкы эки чекте үзүлмөй, күлдөп жүрүп отурат. Сиздерге касиетті қазақтын 3 чекті домбырасынын курулушу туралы және осы домбырада тартылатын кетпуга деген чыгарманы назарларыңызга ұсындык. Жаңгали Жүзбаев ағамыздын күйі әрі ол күйдің қалай тартылатыны туралы да сіздерге көрсетіп бердік. Әр қазақтың шаңырағында қасиетті қоңыр домбыраның үні шалқып тұрсын ағайын.